Алматыда соғыс ардагерлерін тұрғын үймен қамтамасыз ету мәселесі толық шешілген. Бұл туралы бүгін қала әкімі Ахметжан Есімов мәлімдеді. Шаһар басшысы әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға пәтер кілттерін салтанатты түрде табыс етті. Тұрғын үй бағдарламасы аясында 6 пәтер екінші дүниежүзілік соғыс ардагеріне, 4 пәтер ауған соғысы жауынгерлеріне, 21 пәтер ата-анасынан ерте айырылған жетім балаларға берілді. Көпбалалы аналар мен толық қамтылмаған отбасылар да жайлы баспананың кілтін иеленді. Құқық қорғау органдарының қызметкерлері, білім беру және денсаулық сақтау саласының үздік мамандары да қуанышқа кенелді. Сондай-ақ 90-ға жуық жас отбасы тұрғын үй құрылыс жинақ банктегі кезегі арқылы мегаполистің орталығынан жайлы баспана алды. Өте қуаныштымыз. Мына 10 жылдан бері үйдің кезегінде тұрдық. Мінекей бүгін осындай қуанышты күн. Әрқашан тыныштық болсын. Қазақстан көркейе берсін.